Сәлеметсіз бе? Мен Алматы қаласынан звондап тұрмын. Жақсы. Қызым диабетпен соңғы 5 жылда ауырамын. Сақырым қазір 7-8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 -
соны қабылдаймын, барлық диетін ұстаймын, жасым 75-те, жақында ковидпен ауырып едім, сол ковидтің әсері ол өзінен түседі деп басқа дәрі бермейді, осы дұрыс па, не істеу өмір болады. Мен алаңдаймын, өйткені көзім ауырады қазір, жаңағы дәретім, дәретке сағат сайын жиі-жиі отыра берем, мен өзім денсаулығыма алаңдаймын. Сіздер қандай кеңес берер едіңіздер? Шарақ, сұрағыңызға рахмет. Бабушка 75 лет уже, да? 75 жаста екен, бұл кісі жаңағы қаттарын өзі қадағалап жүр екен, рекомендация дәрігердің берген нұсқауларын орындап жүр екен. Енді бұл жақта біз айтамыз гликемический профиль керек деп, жаңағы бір рет ашқарынға өшеген ол бізге кішкен жеткіліксіз деп болады. Қант деңгейін тамақтан кейін 2 сағаттан кейін қарау керек. Сосын жаңағы 3 айлық орта есеппен гликализированный гемоглобин деген анализ тапсыру керек. Соған байланысты антидиабетикалық емді коррекциялау қажет. Жаңағы глидия деп айтып атқандары жақсы, жақсы көмектеседі, бірақ бізде айтамыз жаңағы золотой стандарт дейміз, метформин. Бұл кісіге жаңағы метформин қосса тіпті жақсы болатын еді. Сонымен қоса енді диабетті тек қана жаңағы қанттың деңгейін ғана орнына қалпына келтірмей, антидиабетикалық ем шара жүргізу керек. Бүкіл жаңағы қантамыр жүйесін қарау керек, холестерин деңгейін қарау керек. Соның бәрін жаңағы жалпы қарай отырып, басқа да қосымша асқынулардың алдын алуға емдік шаралар жасау қажет болады. Келесі сұрақ бұл кісіде жаңағы коронавирустық инфекциядан кейін деп айтып отыр. Коронавирустық инфекциядан кейін негізі көптеген жаңағы созылмалы аурулар өрши түседі. Сондықтан бұл жақта реабилитациялық ем қажет болады. Реабилитациялық емге жүгінсе, жаңағы созылмалы ауруларды біразға дейін жаңағы жақсартуға болады. Ну, тем не менее, бұл кісіге кәдімгідей нужно периодическое наблюдение у врача, у специалиста, да? Обязательно.